Ассалому алейкум, баста ақпарат тығарнаның тікелей эфирінде жаңалықтар, студияда Әнуарбек Жәлел, алдымен шағынаңдатпа. Шымкентте құдық суына күні қараған шағын аудан бар, ынтымақтың аты әдемі болғанымен не жолы, не таза суы жоқ. Көгілдір отынның да сапасы сын көтермейді, жұрттың жайына жауаптылар не дейді. Темір тұлпарыңызды рәсімдедіңіз бе? Бірінші наурызда Армедияда әкелінген автокөліктерді тіркеу мерзімі аяқталады. Тиісті талапты орындамаған жүргізушілерге қандай шара қарастырылған? Әлем елдері біртіндеп қалыпты өмірге оралып жатыр. Осы аптада Аргентина оқушылары мектепке барса, Германияда балабақшалар ашылады. Енді мұғалімдер вакцина қабылдай ма? Санитарлық талаптар қалай сақталады? Қарағанды қаласында Спутник V вакцинасының өндірісі іске қосылды. Қазақстан мен Ресей үкіметтері аталған вакцинаны елге жеткізу туралы келісімге келді. Бұл жөнінде мемлекет басшысы Қасым Жомарт Тоқаев Ресей президенті Владимир Путинмен телефон арқылы сөйлесуінде айтты. Әңгіме барысында екі жақты ынтымақтастық пен Еуразиялық экономикалық одақ аясындағы өзара іс-қимыл мәселелері талқыланды. Өзара уағдаластықтар мен тапсырмаларды орындау мақсатында екі ел үкіметтері бір-бірімен тығыз қарым-қатынаста жұмыс істеп нақты шешімдер қабылдап жатыр. Биыл Көкшетау қаласында Қазақстан мен Ресейдің аймақаралық ынтымақтастық форумын өткізу туралы келісім жасалды. Нақты шешім эпидемиялық жағдайға байланысты қабылданады, деді Қазақстан президенті. Владимир Путин Еуразиялық экономикалық одақты одан әрі дамытуға және оның әлеуеті мен беделін нығайтуға қатысты барлық ұсыныспен келісті. Президенттер аталған интеграциялық бірлестікке қатысты мәселелерді шешу үшін өзара тығыз байланыста жұмыс істеуге уағдаласты. Тараптар халықаралық нарықтағы бүгінгі үдерістер мен сын-қатерлерді ескере отырып, энергетика саласындағы бірлескен жұмыстарды жалғастырады. Мемлекет басшылары екі жақты ынтымақтастық пен еуразиялық интеграцияның негізгі проблемаларына қатысты екі елдің ұстанымдары мен көзқарастарының сәйкес келетініне көңіл толатынын айтты. Әлемдегі күрделі жағдайға және пандемияға қарамастан Қазақстан мен Өзбекстанның қарым-қатынасы жоғары деңгейде. Екі ел қазіргі сын-қатерлерге орнықты төтеп беріп келеді. Бүгін мемлекет басшысы Қасым Жомарт Тоқаев елордаға жұмыс сапарымен келген Өзбекстанның сыртқы істер министрі Абдулазиз Камиловты қабылдауда осылай деді. Кездесу барысында министр Өзбекстан көшбасшысының Ташкент қаласында Орталық Азия және Оңтүстік Азия өңірлік өзара байланыстар сын-қатерлер мен мүмкіндіктер атты халықаралық конференция өткізу туралы бастамасына қолдау білдіру туралы өтінішін жеткізді. Берік достық пен тату көршілікке негізделген стратегиялық серіктестіктің қазіргі ахуалы және әрі қарай нығайтудың жолдары талқыланды. Қасым Жомарт Тоқаев Шавкат Мирзиёевқа зор денсаулық және бақ-береке тілеген сәлемін жолдап, Өзбекстан президенті эпидемиялық ахуалы жақсарғаннан кейін Қазақстанға сапармен келетініне сенім білдірді. Өзбекстанның Хиуа қаласы былтыр түркі әлемінің мәдени және шығармашылық іс-шаралар алаңына айналуы тиіс еді. Себебі көне шаһар 2020 жылы түркі дүниесінің мәдени астанасы болып жарияланды. Алайда пандемияға байланысты Түрксой ұйымының жоспары жүзеге аспай қалды. Енді іргедегі елдің ескі қаласы бұл жоғары мәртебені биыл ала ма? Мәселенің анық-қанығын Хиуаға ат басын тіреп, көне қаланың құпия сырларымен танысып қайтқан тілшіміз Жасын Біркенов білді. Түркі әлемінің ең алғашқы мәдени астанасы болып, 2012 жылы Қазақстанның бас қаласы белгіленді. Араға 5 жыл салып, күллі түркі жұрты тағзым еткен киелі Түркістан да түркі дүниесінің ордасы болып таңдалды. Бұған дейін мұндай абырой Түркия, Татарстан, Әзербайжан, Түркменстан мен Қырғызстанның шаһарларына бұйырған еді. Ал бұл түбір түркі халықтарының мәдени астанасы деп Өзбекстанның мына Хиуа қаласы жарияланды. Түркі дүниесінің мәдени астанасы жыл сайын өзгеріп тұрады. Өзбекстанның Хиуасына бұл мәртебе былтыр бекер берілген жоқ. 2700 жылдық тарихы бар көне шаһарда хан, сұлтан, әмірлер жерленген. Тіпті Хиуа хандығын соңғы 116 жыл билеген хандар қоңырат руынан шыққан көрінеді. 19-шы ғасырдың басынан 20-шы ғасырдың басына дейін қоңырат руы басқаруында болған. Қоңырат руы бұл басқаруы біздің қазақ халқының қоңырат руымен бір-бірі связаны. Енді бізде бұл общий былай айтқанда түрк халқы деп айтсақ та болады. Бізде аяғындағы ең соңғы ханымыз бұл Абдулла хан қоңырат руынан.
Мұнда Мұхаммед Әл-Хәрезми, Абун Райхан Ибн Беруни, Әбу Әли Ибн Сина сынды әлемге тараған ғұламалар еңбек еткен. Қазақ ұлтының ұлы тұлғаларды осы жерден тәлім алған деседі. Бекет ата бұл қазақ еліні пірлеріне саналды, осы жерде оқып, 4 жыл оқығаннан кейін өз еліне қайтып Маңғыстау облысында Бекет ата мешітін ашады. И шо медицинский мамандықты алып, и адамдарын емдеп бастайды. Себебі бізді Шерғызға медицинің ішінде медицинский мамандықты алуға возможность болған. Пандемия болмағанда былтыр бұл жерде Түрксой ұйымының келелі кеңестері, Хиуаның тарихын баяндайтын театрландырылған қойылымдар, сондай ақ әлемнің шартарабына шашырай қоныстанған түркі халықтарының тарихы мен мәдениетін паш ететін өзгеді іс-шаралар өтуі тиіс еді. 2020 году ожидалось еще приток туристов. 2020 жылы біздің қалаға көп турист келеді деп күтіп едік. Әсіресе Түрксой ұйымынан мүше мемлекеттерден демалушылар көп ағылады деп ойладық. Енді біз Хиуаға берген мәдени астана деген мәртебені биылда созады деп топшылап отырмыз. Олай болса, былтыр жоспарланған іс-шаралардың бәрін жыл соңына дейін өткізуіміз ғажап емес. Бір қызығы, ескі қаланың ішінде медресе, мешіт, музейлермен бірге көнуден сыр шерткен 300-ге тарта тұрғын үй сақталыпты. Қазірдің өзінде мұнда 2,5 мыңға жуық адам тұрады. Өзбекстанның Хиуа қаласынан Жасын Біркенов және Қалежан Оспан, Хабар 24. Өзге тақырыптармен жалғастырамыз. Бірінші наурызда Армедияда әкелінген автомобильдерді тіркеу мерзімі аяқталады. Алайда темір тұлпар иелері әлі де қазақстандық нөмірді алмаған. Себебі жүргізушілер тиісті талапты орындағанымен заң әлі жетілдірілмеген деген пікір бар. Армениядан келген көліктердің нөмірін жергіліктіге ауыстырудың екі жолы бар. Егер автокөлік зауыттан сол жақ рөлмен шықса, мамандандырылған халыққа қызмет көрсету орталығына барып, 12 000 теңге төлейсіз. Сол кезде сізге қазақстандық сары нөмірді береді. Яғни ел аумағында емін еркін жүре аласыз. Бірақ темір тұлпарды сатуға мүмкіндік жоқ. Егер рөлі оңнан солға ауысқан болса, онда жағдай қиын. Өйткені ондай автокөліктердің ақауы көп. Оны тіркеуге қоятын талапта қатаң. Это, на мой взгляд, категорически недопустимо. Менің ойымша, оң жақ рөлді немесе рөлі теріс жаққа ауыстырылған көліктері өте қауіпті. Сондай-ақ, армян көліктерінің иелері міндетті тіркеулері жоқ болғандықтан жолда ойына келгендерін істеуі мүмкін. Осы ретте заңды қатаңдату шарасы дұрыс деп ойлаймын. Әрине, заң барлығына ортақ. Дегенмен оны құлаққа ілмей жүргендер де кездеседі. Бар болғаны ұлттық сараптама және сертификаттау орталығында заңдастырылуы тиіс. Яғни көлік техникалық регламенттің талаптарына сай болуы керек. Автокөлік иелері тұрақты тәртіпте тіркеп, кедендік баж бен утилизациялық соманы төлеуі қажет. Алайда оң жақ рөлді көлігіңіз болса, бұл талаптарды орындау қиынға түседі. Шетелдік көлік иелері бұл талаптарға қарсылық білдіріп отыр. Өйткені Армениядан арзан бағаға әкелген автокөлікті сатуға да мүмкіндік жоқ. Бұл машинаны мен өзімнің адал еңбегіме заңды түрде Армения республикасынан сатып алынған көлік. Мен өткені Қазақстанда осындай сападағы көлікті осы сумаға ешқай жерде таба алмаймын. Өткені автосалондарда барлығы кредитпен беріледі, оған қаражат жеткіліксіз. Кейін шығарған постановлениенің бәрі заңсыз. Бірінші наурыздан кейін не болатыны беймәлім. Темір тұлпар иелеріне айыппұл салына ма, жоқ па, ол да әлі белгісіз. Бұл сауалмен Ішкі істер министрлігіне жүгіндік. Әзірге жауап жоқ. Наргиз Бекмағанбетова, Марат Диханбаев, Хабар 24. Шымкент іргесіндегі Ынтымақ шағын ауданының тұрғындары таза ауыз суды құдықтан тасып ішіп, батпақ жолмен жүреді. Осылай деп арнамызға шағымданған халық көгілдір отынның сапасына қатысты да наразылықтарын жеткізді. Шаһар маңында өркениеттен тыс қалдық деп ашынған жұрттың жанайқайын тілшіміз Нұрбек Байбосын тыңдап қайтты. Ынтымақта 5 жылдан бері күн кешіп келе жатқан Ерлан Ахметжан күн сайын көршісінің құдығынан су ішеді. Миллионды шаһар мегаполисте тұрсақ та мына көрген күніміз осы дейді ол. Мұнда су құбыры мүлдем жоқ, ал ауыз судың сапасы айтпаса да түсінікті. Қаланың ортасында тұрғанымыз білінбейді бізге ешқандай. Біз ауылды жерде жағдай жасалған, бізден артық жасалған. Біз, хотя біз мегаполис Шымкент біз. Ондай жағдай бізге қарастырмаған. 2020. Иә. Ішін қарасаңыз, мұсырлар шығады ішінде. Стандартқа сай емес суымыз. Бірақ амалды күн көру керек. Күн көру керек, амалымыз жоқ, ішеміз.
Мына маңды тұрғындар күнделікті қатынайтын жол етіп алған. Себебі бұл үлкен көшеге алып шығатын жалғыз аяқ жол. Ауа-райы бұзылып, қар жаңбыр болғанда бұл жердің миы шығып жүруі мүмкін болмайды дейді халық. Жол азабын жүрген білер демекші. Жәудір секілді қалаға қатына оқитын оқушылар мұнда жеткілікті. Себебі жақын маңда мектеп жоқ. Ал күн суытып жер лай батпаққа айналса, білім іздеуге де мүмкіндік болмайды дейді ол. Жаңбыр жауған кезде или қысты күні машиналарды өтемейміз. Және де машиналар қадалып қалады, және аяқтарымыз лай болады, мектепке барамыз дегенше. Мектепке бару өте қиын болады. Жерде жол жоқ. Ол жерден жауапсай жолды. Мынау менің жерім өтпесін деп. Оны аштық бола барым жалын жүріп. Сонда мәселе, екінші мәселе газ. Қалай ноябр айы түседі, бізде айқай шу. Мемлекет газ келіп тұр олар жағында. Оны не қоспайтын білмеймін. Халық өздері жол етіп алған аумақ Әбдіқадыр Жораевтың меншігіндегі жері көрінеді. Ол да осы елді мекеннің тұрғыны. Көршілеріне көңілі қаласа жолды ашып, кей кездері көшені бекітіп тастайтын жасырын емес дейді ол. Маған жол жауып өмді, сөйтіп жаңағы жол жаппаңыз, мұн жерді жаңағы жөндеп алайық, оның кейін өтеміз деді. Соның кейін жол жабылған жоқ, қайтып ашылып жет, адамдар қайтадан үш жерден өте берді, ән жерді шөп басып, неғып кетті. Енді... Бірақ жер сіздікі? Жер менің. Алдағы уақытта ол жерде жол болмайды. Жоқ, ол жер негізі жолдың орны ма әлде? Жоқ, ештеңенің орны емес пока. Мұндағы таза ауыз су, жол, көгілдір оты мен қоғамдық көлік жайы қалаға қарасты Абай ауданы әкімдігіне жақсы таныс. Қордаланған коммуналдық мәселе биыл ретімен шешімін табады дейді халықпен жүздескен аудан басшысы Бұхарбай Парманов. Қаржының бәрі бөлінген. Бірде 9 миллиард қаржы бөлінді. Биыл ынтымақ 2 батыс бөлігі ынтымақтың өзі 100% ауыз сумен қамтамасыз етіледі. Биыл газдың мәселелері қазір жобалық сметалық құжаттары дайындалып жатыр. Оның барлығы 22 жылғы өтпелі болады. Абай ауданында 44 шақырым жерінде топырақ жолдар, мынанда тас жолдар. Осылардың барлығында қазір қаржы бөлініп жатыр транспорт басқармасы арқылы. Биыл енді осы жақын арада осы сәуір айына дейін жолдардың бәрін төсейміз. Міне қыстың соңғы айы да аяқталуға жақын. Әкімдік уәде еткен көктемде келер. Ал халыққа тек қазір әліптің артын бағып күту ғана қажет. Нұрбек Байбосын, Нұрмахан Бекмұратов, Хабар 24, Шымкенттен. Күн жылып көктем келгенде Алматы тұрғындары көше мәселесін көтере бастайды. Әсіресе қала шетіндегі шағын аудандардың халқы батпаққа батып жұмысына жете алмай зар жылайды. Биыл алып шаһарда 500-ге жуық көше мен Думан ықшам ауданындағы 30 шақырым жол күрделі жөндеуден өтеді. Тақырыпты тілшіміз тарқатсын. Уважаемому акиму микрорайона Алгабас за такую замечательную улицу. И туда грязь, и вон туда грязь. Вот в таких условиях у нас выглядит Алгабас, квадрат Жана Круз. Микрорайон Казакфильм, улица Исиналиева. Яма вот такая после работ. До любимому шилы. Огромная яма. Бұл 21-ші ғасырдағы Алматы көшелерінің көрінісі. Көктемде көліктер батпаққа батып, жазда шаң аспанға шығып жататын шағын аудандардың сиқосындай. Биыл ғана емес, бұрыннан келе жатқан жол мәселесі жуық арада шешіле қояды дегенге сену қиын. Өйткені халыққа уәдені үйіп төгумен келе жатқан шенеуніктер қашанда сөйлеуге шебер. Енді ауа райының қолайлығына байланысты асфальт төсенетін болады алдағы уақытта. Одан бөлек 2 жылға дейін әр мердігердің өзінің кепілдік уақыты бар. Тағы да болған жағдайда олар келіп, қайта қалпына келтіріп отырады. Әкімдіктегілер танымал адамдар шу шығарған кезде ғана қозғала бастайтыны бесенеден белгілі. Біраз күн бұрын әнші Әділ Сламхан көлігімен батпаққа батып әлеуметтік желіде үлкен әңгіме қозғаған еді. Сол әнші тұратын Тастыбұлақ ықшам ауданында тас төселіп, қызу жұмыстар басталып кетіпті. Әншінің де көңіл күйі керемет. Қалаға кірдік, жағдайымыз жаман емес. Суда бар, газда бар, барлығы жақсы. Енді сол қазір мына су менен кәріз құбырын тартқанға уақытша қиыншылық деп ойлаймыз. Бұйырса үкімет жерге қалдырмайтын шығар, бәрін жасап береді деген ойдамыз. Ой шұңқыры бар көшелер қала шетіндегі шағын аудандарда ғана емес, орталықта да бар. Әкімдік қызметкерлерінің айтуынша, ауа райының ылғалдылығынан және қар жауғанда себілетін тұздардың кесірінен қала жолдары жиі бұзылады екен. Ағымдағы жылы Алматы қаласы бойынша негізінен мына инженерлік желілер жүргізіліп біткен аудандар бойынша, оның ішінде 7 шағын аудан бар. Наурызбай ауданында құрамыз, Түрксіб ауданында Нұршашқан, Әлмерек, Қайрат, Алатау ауданында Самғау, Шаңырақ, Бес, Өжет шағын аудандарында
317 көшеге жол құрылысы басталатын болады. Биыл шет каудандардан бөлек қала орталығындағы 190 көшеге жөндеу жұмыстары жүргізіледі екен. Ал осы жол құрылысына қала бюджетінен қанша қаражат бөлінеді деген сауалымызға әкімдік өкілдері жауап берген жоқ. Жандос Айтбайұлы, Кенже Амараев, Радик Жақыпов, Хабар 24, Алматыдан. Батыс Қазақстан облысында соңғы тәулікте 600-ден аса жолда жүру ережесін бұзу дерегі тіркелген. Ережені ескермейтіндердің көбі жылдамдықты асыру мен көлікті мас күйінде жүргізгендер. Жыл басынан бері облыс жолдарында 25 жол көлік оқиғасы тіркеліп, 7 адам көз жұмған. Бұл алаңдарлық жағдай, дейді жол сақшылары. Зейнеткер Игорь Камнев қалада машина жүргізу оңай емес деген пікірде. Жан-жақтан әкелінген көне көлік көбейді. Оның үстіне жылдамдыққа әуес жастарда жолды жиі кескестейді екен. Жаңа ғана терезесіне тас тиіп, жарық пайда болыпты. Полицияда егде жастағы жүргізушіні сол себептен тоқтатқан. Выявлено нарушение. На данный момент вам первый раз. Қария бұл жолы ескертумен құтылды. Тездетіп терезесін ауыстырмаса, келесі де айыппұл төлейді. Рейд барысында мемлекеттік нөмірі көрінбейтін көліктерде тоқтатылды. Ауа-райы жиі құбылған соң темір тұлпардың тезгірлейтіні рас. Дегенмен нөмірді тазартып тұрмаса болмайды екен. Ал мына Мерседес айып тұрағына қойылатын болды. Өйткені қымбат көлікті тақымдаған жүргізушінің сақтандыру полисі болмай шықты. Кейбір жүргізушілерде 3-4 көлік болуы мүмкін. Ал қазір қалада шет мемлекеттерден әкелінген машиналар көбейді. Оларды жүргізу үшін сақтандыру полисі талап етіледі. Досының, ағасының немесе әпкесінің көлігін жүргізу үшін құжаттары дұрыс болуы керек. Жаңағы Мерседестің иесі де досының көлігін айдап жүр екен. Енді оған әкімшілік хаттама толтырылады. Көлікті айып тұрағынан тек иесі ғана алып кете алады. Жедел алдын алу шарасы басталған алғашқы тәулікте 600-ден аса әкімшілік құқық бұзушылық анықталған. Соның ішінде жол қозғалысына ең қауіптісі көлік құралын мас күйде басқару, дейді полицейлер. Арасында есірткіге елтігендерді кездесіпті. Мысалы, BMW көлігін дізгіндеген мына азамат Орал Саратов тас жолында келе жатқан бетте ұсталыпты. Құжаттарын тексеру барысында ол адамның есірткіге құмартқылығын байқап, наркологиялық диспансерге жеткізді. Кейін бұл жерде дәрігер есірткі масан күйінде көлік құралын басқарды деген диагноз қойылды. 2-3 немесе сондай фактілер анықталып тұрады күнделікті. Жүргізушілердің көбі қауіпсіздік белбеуін тақпайды. Рөлде келе жатып, ұялы телефонмен сөйлесетіндер аз емес. Сонымен бірге көлікке қосымша құрал жабдықтар орнату тәртібі де жиі бұзылады екен. Жалпы жол ережесін бұзу фактілерін анықтауда бейнебақылау камераларының көмегі орасан, дейді мамандар. Талғат Серікқалиұлы, Болат Жарылғасов, Қанат Махмұтов, Орал, Хабар 24. Қазір жарнама, сәлден соң жалғастырамыз. Қараңызшы, бұл дегеніңіз ғажайып емес пе? Бұл таң шапағы, жаңа күннің енді басталар шағы, өткен мен бүгіннің шекарасы. Бұл тіпті жүректің соғысы сынды, барған сайын күш алып, үдеп барады. Айналаңдағыны ұмыттырып, өзіне елтіп, жігерлендіріп барады. Себебі бұл жаңа күннің басталар нүктесі. Қазақстан, қайталанбас таң шапағы. Хабарымызды жалғастырамыз. Ақтөбеде қаланы су және жылумен қамтамасыз ететін кәсіпорынға қатысты іс қозғалды. Бұған Алпауыт мекеменің қызмет ақысымен келіспеген тұтынушылардың шағымы себеп болған. Табиғи монополияларды реттеу департаментінің мамандары акционерлік қоғамда жоспардан тыс тексеру жұмыстарын жүргізіп, кемшілікті анықтады. Су және жылумен қамту бағдарламалары біріктірілген кезде техникалық ақау болған. Салдарынан 17 мыңнан астам тұтынушының 90 ай үшін төлеуі тиіс ақысы дұрыс есептелмеген. Қателік жалпыға ортақ есептегіш құралдары бар үйлерді болған. Ал кәсіпорынға тез арада олқылықты жою талабы қойылды.
департамент пен Ақтөбе су энерджи групп акционерлік қоғамына қатысты әкімшілік іс қозғалды. Қазіргі таңда сонымен қатар заң бұзушылық арқылы түскен негізсіз кірісті қайтару туралы нұсқамасы қолдарына берілген болатын. Бұл нұсқама тез арада қайтарылу керек деген талаппен берілген болатын. Барлық жаңа 17500 тұтынушыды алғанда жалпы сомасы шаққанда 210 мың теңге. Жұмыстар қазіргі атқарылып, қайта есептеу жүргізіліп жатыр. Осы ақпан айын жапқан кезде, яғни тұтынушылар наурыз айының түбіртектерінде ол қайта есептеуді сомасын бәрін көреді. Қарағанды облысында 2540 адам үй кезегінде заңсыз тұрған. Олардың барлығы нұрлы жер бағдарламасы бойынша салынған баспаналардан пәтер алуға дәмеледі. Прокурорлар тексерісінен соң түгелі тізімнен сызылды. Нәтижесінде баспана кезегі жылжып, нағыз мұқтаж 89 жанұя үй алды және 110 адам жалдамалы пәтерге қол жеткізді. Бұған қоса заңсыз жолмен берілген 13 пәтер мемлекетке қайтарылған. 13 пәтер босатылып, бүгінгі күнде оның 8-іне шын мәнісінде мұқтаж адамдар орналастырылды. Нұрлы жер бағдарламасын жүзеге асыру барысында заңсыз тұрғын үй пәтерлерін бөлу, тұрғын үй жағдайын жақсартуға жатпайтын тұлғаларды кезекке қою және де мемлекеттік сатып алу шарттарына өзгерістер енгізу және осыған ұқсас жүздеген бұзушылықтар анықталды. Қарағанды облысында эпидемиологиялық жағдайдың тұрақталуына байланысты 20 ақпаннан бастап бірқатар карантин талаптары жеңілдетіледі. Сенбіден бастап монша, аквапарк, спа салондары, жабық базарлар мен аумағы 2000 шаршы метрден асатын сауда ойын орталықтары және ірі дүкендердің жұмысына рұқсат берілді. Демалыс күндері қалааралық автобустардың жұмысы қайта жанданады. Банк, пошта, нотариус, ломбард, бизнес орталық секілді нысандардың жұмысына ешқандай шектеу қойылмайды. Мешіттерде де жамағатпен құлшылық жасауға рұқсат берілді, бірақ халық саны 30%-тен аспау керек. Театр, кітапхана, музей, кинотеатрларға да осындай талап қойылған. Дегенмен әлі де халықтың жиын тойлары өткізуіне рұқсат жоқ. Бильярд, боулинг, компьютер және түнгі клубтардың да есігі жабық. Атырау облысындағы Құрманғазы ауданында ковидке қарсы екпенің бірінші кезең аяқталды. Бөлінген 60 вакцина алдымен тұрғындармен тығыз қарым-қатынаста болатын дәрігерлерге салынды. 58 мың тұрғыны бар Құрманғазы ауданына 77 дәрігер, 144 орта буынды медицина қызметкері бар. Пандемия кезінде ауданда 130 науқас тіркеліп, барлығы дерлік жазылып шыққан. Қазіргі таңда аудандық ауруханада 10 науқас ем қабылдап жатыр. Індеттің алдын алу мақсатында мектептерде сабақ онлайн өтеді. Осы аудан бойынша өзім 4-ші болып алдым. Бәрімізде де поствакциналық реакция мүлдем болмады деп айтуға болады. Енді бәрі де жақсы көтерді. Енді бұйырса 23 күні екінші мәрте аламыз. Келесі кезекте мұғалімдер деп жоспарлануда. Оны енді өз осы Атырау облыстық денсаулық сақтау қызмет басқармасы өзі айтатын болар уақыттарын. Қазақстанда оқу орындарындағы бағдарламаларға қойылатын талаптар нақты белгіленбеген. Салдарынан кей университеттер америкалық бағдарламамен білім береді. Оқып шыққан жас маман жұмысқа барғанда кәсіпорындар мұндай бағдарлама бізге әлі жеткен жоқ деп ақталады. Екортада оқуды енді бітірген жас қалады. Қазақстанның жоғары оқу орындары қауымдастығының өкілдері осындай пікірде. Білім және ғылым министрлігі Атамекен ұлттық кәсіпкерлер палатасымен бірлесіп, бағдарламалар бойынша жоғары оқу орындарының рейтингін жасайды. Оның аясында оқу бағдарламалары жұмыс берушілердің сертификациясынан өту керек, ал қауымдастық өкілі аталған жоба толық жетілмеген дейді. Сондықтан оны пайдалану тиімсіз. Оқу орындарының бағдарламасы ол негізінде профстандарт болу керек негізінде. Мамандық стандарт. Бірақ қазір бізде Қазақстанда 1876 мамандықтар бар. Соның ішіндегі біз Атамекеннің кәсіпкер кіретін қауымдастықтар жасаған бағдарламасы профстандарттар бар болған 400. Сонда қалай тексересіңдер? Оқу орындарында сендер бізді тексересіңдер. Біз оқулық бағдарламаны жасауымыз керек. Жасаған кезде бағдарлама неге сәйкес келу керек? Соның осы мәселе шешілмегендіктен біз министерство министрлікке айтып отырмыз. Осыны Атамекен рейтингі санау әлі ертерек. Олар дайындап болсын өз жұмыстарын. Бұныңға бізге баға берсін.
Әлем елдерінде жабық тұрған оқу орындар біртіндеп ашыла бастады. Германияда келесі аптадан бастап балабақшалар жұмысқа кірсе, Аргентинада мектеп оқушылары осы апта партаға оралады. Ақшта балалар ақпанның соңында оқуын офлайн жалғастырады. Ал Шотландиядағы мектептерде жұмысын жандандырады. Тақырыпты халықаралық шолушымыз Арайлым Жақсылыққызы жалғастырады. Арайлым, кеш жарық, сөз кезегі өзіңде. Рахмет, Әнуарбек. Оқушылар мектеп қабырғасына оралса да қатаң санитарлық талаптарды сақтау керек. Ал мамандар мектептердің толық ашылуы үшін мұғалімдерге де екпе егілу керек дегенді алға тартып отыр рет-ретімен Шартарапта. Ақштың Нью-Йорк пен өзге де өңірлерінде ақпан айының соңында мектептердегі оқу қайта жанданады. Білім ордаларына 3 ай бойы қашықтан оқып жүрген орта буын оқушылары оралмақ. Өткен жылы аймақтағы эпидахуалдың нашарлауынан барлық білім беру мекемелері жабылған болатын. Алайда халықтың жаппай наразылығынан кейін 90 айында балабақшалар ашылып, бастауыш сынып оқушылары партаға қайта оралған. Жергілікті билік көп ұзамай жоғары сынып оқушылары да мектептерге де білім алады деп отыр. Мәселен, алдағы уақытта мектеп қызметкерлеріне де екпе егілмек. Ақ үйде ұстаздардың вакцинаны алғашқылардың бірі болып қабылдағандар ды қалап отыр. Ал балалар мен мұғалімдер апта сайын тестілеуден өтеді. Мектептерімізді қайта ашамыз деп шештік. Балаларымыз бұл жаңалықты қуана қабылдап отыр. Күндізгі оқу форматын еш нәрсе алмастыра алмайды. Ата-аналар да қарсы болмас деп ойлаймын. Бәрімізге де балалардың сапалы білім алғаны маңызды. Президент те, вице-президент те мұғалімдерді екпе егуге мәжбүрлеп жатқан жоқ. Бұл жай ғана кеңес ретінде айтылды. Қауіпсіздік үшін олардың да вакцина қабылдағаны абзал. Тіпті медицина қызметкерлері мен тәртіп сақшылары сияқты алғашқылардың бірі болған дұрыс. Шотландиядағы мектептер ақпанның 22-сі ашылады. Оқу орындарына алдымен бастауыш сынып оқушылар барады. Орта буын практикалық тапсырмаларды ғана мектепте орындайды. Екі аптадан кейін жергілікті билік тағы өзгертулер енгізеді. Болжам бойынша жоғары сынып оқушылары наурыздың 15-сінен кейін офлайн режимге көшеді. Мамандар бұл шектеу шаралары жеңілдетілгенін білдірмейді дейді. Яғни тұрғындар барынша сақтанып, оқшауланып, қашықтан жұмыс істеуге тырысуы керек. Мектептердегі санитарлық ережеге де талап қатаң. Балалардың әлеуметтік ара қашықтығы жіті бақыланады. Наурыз айының басына дейін халық оқшауланып, өз үйлерінде отырғандары дұрыс. Егде жастағы тұрғындардың тіпті сыртқа шықпағандары абзал. Ал балалардың мектепте білім алғандары өте маңызды. Оқу үрдісінің қауіпсіздігі үшін аймақтағы шектеу шаралары әлі де өз күшінде болады. Германияда мектептер дүйсенбіден бастап біртінде башылады, ал солтүстік Рейн-Вестфалияда балабақшалар жұмысын жандандырады. Бұл туралы аймақтағы отбасы мәселесі жөніндегі министр хабарлады. Алайда осы жолы білім беру мекемелеріндегі жұмыс уақыты әдеттегіден аз болмақ. Топтағы балалар саны да шектеулі. Дегенмен ата-аналар мен балалардың қуанышында шек жоқ. Ал Түркиядағы мектептер 15-ші ақпаннан бастап қайта ашылады. Миллиондаған оқушы бірер айлық демалыстан кейін білім ордаларына қайта оралды. Қазір бізбен осы елдегі меншікті тілшіміз Меруерт Қанағат шығып тұр. Кеш жарық, Меруерт, туыстас елде 18 миллионнан астам оқушы мен 1 миллион мұғалім бар екен. Қарап тұрсаң, біздің халықтың санымен тең. Осы балалардың барлығы мектепке қатынай ма? Және тағы бір сұрақ, оқушылар мен ұстаздар қандай сақтық шараларды сақтау керек? Қайырлы кеш, арай. Анадолыда бастауыш, негізгі орта және жалпы білім беруші мектептер осы дүйсенбіден бастап өз жұмысын бастады. Дегенмен барлық сыныптар дәстүрлі білім беруге түгел көшпейді. Қазір ауылдық жерлерде орналасқан мектептер мен тек қана бастауыш сыныпты оқытатын білім ошақтары офлайн режимде білім береді. 1 наурыздан бастап мемлекеттік емтиханға кіретін 8-12 сыныптар аптасына 16-24 сағат мектепке қатынайды. Оқушылардың мектепке баруы міндетті емес. Бас тартқан оқушылар оқуын онлайн режимде жалғастырады. Арнайы мамандандырылған колледждерде білім алушылар 5 күн бойы дәстүрлі форматта оқиды. Ал 1-ші және 2-ші 90-та өтпей қалған сыныптар оқу басталғаннан кейін
екі аптаның ішінде аяқталуы тиіс. Қалған сыныптардың тағдыры эпидемиологиялық жағдайдың нәтижесіне сәйкес белгілі болады. Оқушылар мен ұстаздардың денсаулық сақтау министрлігі мен ұлттық білім беру министрлігінің қабылдаған сақтық шаралары қатаң сақтауы тиіс. Карантин талаптары тазалық, қашықтық және маска деп үш топқа бөлінген. Түркияда коронавирусқа қарсы халыққа жаппай екпе егу процесі басталғанына біршама уақыт болды. Мектептерде жұмысын бастап кетті. Осы билік ұстаздар мен оқушыларды вакциналаудан өткіземе және тағы бір сұрақ елдегі қазіргі эпидахуал қалай? Дұрыс айтасыз, арай, Түркияда жаппай екпе егу басталғанына шамамен бір айға жуықтайды. Қазірге дейін 5 миллионнан астам кісіге вакцина салынды. Медицина қызметкерлері мен 65 жастан асқан азаматтарға екпенің бірінші дозасы берілді. Ұстаздарды вакцинациялау кезеңі ақпан айының соңына жоспарланып отыр. Ұлттық білім беру министрлігінің мәлімдеуінше барлық мұғалімдердің тізімі денсаулық сақтау министрлігіне берілген. Бірінші кезекте дәстүрлі білім беруге қайта көшкен ұстаздарға екпе егу жоспарланып отыр. Елдегі эпидемиология ахуалға келетін болсақ, бірер ай бұрынғы жағдайға қарағанда қауіпті індетке шалдыққандар саны едәуір төмендеген. Соңғы тәулікте 7000-нан астам кісі COVID жұқтырып, 86 кісі көз жұмды. Жалпы 2,600,000-нан астам кісі коронавируспен ауырып, оның 2,500,000-ы ұлан таза айыққан. Арай, тұшымды жауабыңызға рахмет. Бізбен тікелей байланыста болған Түркиядағы әріптесім Меруерт Қанағат. Жалғастырайық. Аргентинада да мектептер осы аптада ашылды. Коронавирус пандемиясының кесірінен балалардың партаға отырмағанына бір жыл болды. Мамандар, кей балалар осыншама уақыт оқшауланғаннан кейін сыныптастармен қарым-қатынасқа түсуіне оңай соқпағанын айтады. Компьютердің алдында алаңсыз отырған бүлдіршіндер енді мектепке кіру үшін біраз кезекте тұруы керек. Сабақ басталар алдында да балалардың дене қызуы тексеріледі. Әлеуметтік арақашықтыққа да баса мән берілді. Ануарбек, алайда Ақшта да, Аргентинада да мұғалімдер мектептің ашылуына қарсылық білдіріп отыр. Мендегі ақпарат осы, тізгін өзіңізде. Рахмет, біз ары қарай жалғастырамыз. Биыл Қазақстан үкіметі отандық туризмді дамытуға 1 триллион теңгеден астам қаржы бөлуді көздеп отыр. Бұл тұралап қалған саланы оңалта ала ма? Ақша бөлуде қай өңірлерге басымдық беріледі? Бүгінгі өзекті айдарында осы тақырып сөз болады. Дүние жүзін жегіде жеген коронавирус экономиканың түрлі секторына соққы болғаны анық. Әсіресе туризм саласы айтарлықтай зардап шекті. Ел аралайтын туристер саны 4 есеге азайды. Қазақстандағы туризмнің жағдайы не болмақ? Әлем елдері секторды дамыту үшін қандай шаралар қолдануда? Вакцина салу туристердің өмірін қаншалықты жеңілдетеді? Армысыздар эфирде өзекті бағдарламасы. Бүгін біз пандемиядағы туризм жайында баяндаймыз. Елімізде еңсесін әрең тіктеп келе жатқан туризм саласын карантин одан әрі жарға жыққаны айтпаса да түсінікті. Мақтан тұтарлық көрікті жерлер көп болғанымен турист тарту мәселесі онсыз да ақсап тұреді. Пандемия басталғалы елге келушілер саны тіпті 3,6 есеге азайып кеткен. Сондықтан 2025 жылға дейін туризмді дамыту мемлекеттік бағдарламасын орындауға жауапты мекеме бар күшін салмақ. Биыл ел үкіметі инвесторлармен бірлесіп туризм саласын дамытуға 1 триллион теңгеден астам қаражат жұмсауды көздеп отыр. Нәтижесінде 22,000 жаңа жұмыс орны ашылады. Алакөл, Балқаш, Шучи-Бурабай, Баянауыл, Имантау-Шалқар, Түркістан, Маңғыстау аймақтары сынды басты 10 туристік бағытқа басымдық беріледі. Пандемияға дейін 2019 жылы Қазақстанға 6,400,000 адам келген. Карантиннің кесірінен туристер саны 1,800,000-ға дейін азайды. Ішкі туризмде 60%-ке қысқарып, едәуір табыстан айырылды. 3,500 қонақ үй, хостел мен сауықтыру орталығы дағдарысқа шыдамай жабылып қалды. Бұл әлемнің көптеген елінде белең алған жағдай. Дүниежүзілік туризм ұйымы ахуалды тек вакцина ғана оңалтады деген мәлімдеме жасады.
Біз туризм саласы дамуының бірнеше нұсқасын қарастырып отырмыз. Сарапшылардың 43% бұл сектор тек 2022 жылғана қалпына келе алады деген ойда. Кейбіреу оған 4 жылға дейін уақыт кетеді деп есептейді. Әзірге ашық аспан астындағы туризмді дамытуға бет бұруымыз керек. Сондай-ақ ішкі туризмді назардан тыс қалдырмаған жөн. Статистикаға үңілсек, Қазақстан карантинге дейін туризм мен саяхат рейтингінде 80-ші орынды еленген. Еліміздің индексі 2,2%-ке артты. Саланы қолдау үшін Қазақстанда Қазақстан Travel and Tourism Council орталығы ашылды. Ұйым туризм саласындағы инновациялық бағдарламаларды жүзеге асырмақ. Орталық мамандары бағдарламаларды әзірлегенде Қазақстандағы әр өңірдің ерекшеліктерін ескеріп отырады. Орталық енгізетін инновациялық технологиялар туризм саласындағы тараптармен өзара әрекеттесуге сеп болады. Нәтижесінде біз аз инвестицияның арқасында бір қатар жетістікке қол жеткізуді жоспарлап отырмыз. Туристік бизнес өкілдеріне жаңа жобаларды жүзеге асыруға жәрдем береміз. Оларды жобалық менеджментке үйретіп, авторлық шеберлік сағаттарын жүргіземіз. Ал әлем елдері туризмді оңалту үшін вакцина салдырған шетелдіктерге есіктерін айқара ашуға дайын. Мысалы, жақында Греция мен Израиль екпе алған туристерді құшақ жая қарсы алмақ. Бұған дейін Сейшел аралдары, Грузия, Жаңа Зеландия мен Австралия үкіметтерде осындай шешім қабылдаған. Кипр мен Сингапур билігі бұл қадамға әбден ойланып бармақ. Алайда туристер арасында бұл талапқа қырын қарайтындар аз емес. Халықаралық брондау қызметі жүргізген сауалнама нәтижесіне сәйкес азаматтардың 30% екпе салдырғаннан гөрі үйде отыруды жөн көреді. Назарларыңызға рахмет, эфирде келесі жүздескенше. Хабарымызды жалғастырамыз. Шәкен Айманов атындағы Қазақфильм киностудиясын жаңғыртуға 10 миллиард теңгеден астам қаражат жұмсалады. Бұл туралы Мәдениет және спорт министрлігінің кеңейтілген алқа отырысында айтылды. Ақша кино түсіру және монтаждау ғимараттарды қайта жаңғыртуға бөлінеді. Ангарлар мен арнайы автокөліктер сатып алынады. Биыл 8 миллиардтан астам қаржыны игеру жоспарда бар. Жаңғырту 2023 жылға дейін жүргізіледі. 2030 жылға қарай отандық фильмдердің санын екі есеге арттыру жоспарда бар. Тарихи фильмдерге ерекше назар аударылады. Мысалы, 2021 жылы кино өндірісі саласындағы бюджеттің 70%-ын тарихи, патриоттық және имидждік картиналарға жұмсау көзделіп отыр. Ақтау үргесіндегі түзеу мекемесінде кәсіп өрлеп тұр. Қазір мұнда аяқ және сырт киім тігетін ағаш пен темірден түрлі бұйым шығаратын 5 өндіріс орны бар. Биыл түрмеде ойыншық жасайтын шағын цех жұмысын бастады. Сотталған азаматтар тапсырыстың көлеміне қарай айына 15-тен 90 мың теңгеге дейін жала қалады. Темір тордың арғы бетінде тірлік жайын тілшіміз баяндайды. Шанақтарын бар желімденіп дайын тұр бұйыртса. Енді мұның мына бет қақпағын жабамыз. Қылыш жасауына арналған ыдыс аяқтары мен домбыра салатын цехта 25 жазасын өтеуші еңбек етеді. Айтуларынша, қазақша ет салынатын табақ пен қымыз шұбат құйылатын зеренге тапсырыс күн сайын түседі. Олар айына кемі 100 ағаш ыдыс және 30-ға жоқ ұлттық музыкалық аспап әзірлейді. Қолөнерге бейім бар адамға мұнда жұмыс табылады. Осы өндірістік цехтің бас маманымын. Мен де өзім осы жерден үйрендім. Адам жинап, жаңадан келіп жатқан балдар ба құр жүргенше, осы үйренсін. Етін сыртқа шыққанда да, бұл да талап қой, 3 күн, 4 күн испытание болады ғой.
Осы түрмедегі 32 адам коронавируспен күреске жұмылған медицина қызметкерлеріне 40 000 дана қорғаныш костюм тігіп берген үшін аймақ әкімдігінен алғыс хатталған. Жазасын өтеушілерге айлық төлеп отырған кәсіпкерлер өндіріске қажет шикізатты Алматы, Шымкент және Тараздан алдыртып осында жеткізеді. Кейін дайын өнімдерді алып кетіп, тапсырыс берушілерге апарып береді. Мәселен, мына цехта темірден отырғыштар, ойын алаңдары мен әлпеншектер жасалады. Табысы кем үйлер болады ғой, балдары көп мысалға. Сол үйлерге біздер качелей ғой, жасап, біраз үйлердің алғысын алдық. Жеке кәсіпкерлер, ресторан, кафе, жергілікті емес, даже басқа облыстардан да бізге тапсырыстар көп қазір. ГМ 72-6 түзеу мекемесінде 1 мыңға жоқ сотталушы өз жазасын өтеп жатыр. Соның 100-ден астамы тұрақты жұмыспен қамтылған. Алатын айлығының бір бөлігін жақындарына жіберіп, қалған сотпен белгіленген материалдық шығындарын өтеуге жұмсап келеді. Жазасын өтеушілердің қолынан шыққан темір және ағаш бұйымдар дәл осы жерде сақталады. Қазір мұнда 100 дана темір сейф тұр. Олар таяу күндері Атырау облысына жіберіледі. Сондай-ақ, биылдан бастап бұл жерде қазақтың ұлттық бесігі де жасала бастады. Сотталған азаматтар айына ең кемі 50 тапсырыстан орындап отыр. Түрме басшылығы алдағы уақытта тағы 3 өндіріс орнын ашуды көздеп отыр. Мұнда кәсіпорын ашуға ниетті бизнес өкілдерімен келіссөздер әлі де болса жалғасып жатыр. Тараптар ортақ келісімге келсе, таяу жылдары 500-дей сотталушы жұмысқа тұрады деп күтілуде. Талғат Исламұлы, Ренат Досалиев, Ақтау, Хабар 24. Бұралқы иттерді ұстап, жою үшін бюджеттен бөлінетін қаражат көлемі 53%-ке артты. Бұл туралы бүгін жануарлар қорғаушысы Лилия Сәрсенова мәлімдеді. Алайда қомақты ақша берілгеніне қарамастан, соңғы бір жылда бұралқы иттердің саны 21%-ке көбейген. Яғни қолданыстағы жүйе тиімсіз екені байқалады. Лилия Сәрсенова жануарларды жоймай, керісінше ұрықсыздандырып, қайтадан далаға жіберуді ұсынып отыр. Дамыған елдерде бұл тәжірибе көп уақыт бойы қолданылып келеді, әрі жақсы нәтиже көрсетті. Ол үшін 3-5 жылдық бағдарлама қабылданған жөн. Ал қазір жануарларды қорғаушылар заңға тиісті өзгерістер енгізуге атсалысып жатыр. Оған сәйкес ит пен мысықтарға зорлық-зомбылық жасайтындарға қатысты қылмыстық іс қозғалады. Үй жануарларына дұрыс қарамайтындар да жауапқа тартылады. Нам требуется не только ужесточение мер. Жануарларға зорлық-зомбылық жасайтындарға қатысты жазаны қатаңдатумен қатар заңды қайта қарастыру қажет болып тұр. Қазір қолданыста 300-ден астам нормативтік құқықтық акті бар. Олардың барлығы бір-біріне қарама-қайшы келеді. Бұл нормаларды біріктіріп, бөлек құжат әзірлеу керек. Жануарларға арналған баспаналарды заң жүзінде рәсімдеген жөн. Алатауда көшкін қаупы арта түсті. Жыл сайын осы мезгілде күн жылып, таудағы қар ери бастайды. Қазселден қорғау мекемесі бұл жалпы ахуалды Қазақстанның география және су қауіпсіздігі институтының ғалымдарымен бірге көріп қайтты. Өткен жылдан бері ғылыми зерттеу институты көшкін туралы ақпарат беретін бюллетен шығара бастады. Іле Алатауындағы қар көшкіні наурыз айының аяғына дейін жүруі ықтимал. Таудың биік сілемдері мен шыңғыздарындағы қардың қалыңдығын, көшкін болу қаупін текті ұшақпен ғана көруге болады. Қазселден қорғау мекемесінің мамандары мен география институтының ғалымдары 4 сағатқа жоқ уақыт қаскелең мен Түрген өзен аралығындағы аумақты шарлады. Осы аралықта шаңғы тебетін кешендер, туристік нысандар мен елді мекендер жиі шоғырланған. Қар көшкіні қауіптілігі таулы аудандарда сақталады. Осыған байланысты қала тұрғындары мен демалушыларды таулы бөктерлерге шыққан кезде сақтық шараларын сақтауды ескертеміз. Қазір таудағы қардың қалыңдығы 40-70 сантиметр аралығында. Бұл жылдағы қалыпты жағдай саналғанымен көшкін кезгілген сәтте болады. Бұл орайда Қазақстанның география ғылыми зерттеу институты қар көшкіні бюллетенін шығаруды қолға алды. Швейцариялық тәжірибеге сүйеніп жасалған бюллетенде адам жиі баратын жерлердегі қар көшкіні туралы ақпарат көрсетілді. Тауда көшкін жүру қаупі әлі де жоғары. Қар қалың, үнемі бұрқасын болғандықтан көшкін жиі болып жатқанын байқадық. Биыл қазселден қорғау мекемесі 46 рет профилактикалық қар көшкінін жасады. Десе де ақпан айының басында тауда 31 рет көшкін жүрді. Бірақ солардың барлығы елді мекендерден алыс, қауіпсіз аймақтарда болды. Жалпы күн сайын таудағы гидрометеорологиялық ахуал 59 стационарлық бекет арқылы бақыланады. Алмас Сырлыбақас, Валентин Лобанов, Хабар 24, Алматы облысынан.
Ауарайының нашарлауына байланысты еліміздің 9 өңірінде дауылды ескерту жарияланды. Елорда мен Ақмола, Алматы, Ақтөбе, Атырау, Қарағанды, Қостанай, Павлодар, солтүстік Қазақстан облыстарындағы республикалық және облыстық маңызы бар автожолдарда көлік қозғалысы шектелді. Қазгидромет мамандары алдағы күндері елдің барлық өңірінде күн райының қолайсыз болатынын хабарлады. Кей облыста қар жауып, көктайғақ болуы және жел күшеюі мүмкін. Сондықтан тұрғындарға аса қажет болмаса, алыс жолға шықпауға және дауылды ескертулер туралы хабарландыруларға құлақ асуға кеңес береді. Наурыз айының 19 мен 21 аралығында Черногория астанасы Подгорица қаласында гандболдан Токио Олимпиадасына іріктеу турнир өтеді. Бұл жарысқа Қазақстан қыздар құрамасы да қатысады. Қарсыластарының осалы жоқ. Барлығы Еуропаның еңселі құрамалары. Олимпиада чемпионы Норвегия мен Еуропа біріншілігінің жүлдегері Румыния және алаң иелері Черногорияның Олимпиада жолдамасынан дәмесі бар. Төрт құрама екі жолдаманы сарапқа салады. Марина Пикалова жаттықтыратын Қазақстан қол добы шеберлері Алматыдағы достық спорт кешенінде соңғы дайындықтарын пысықтауда. Қазір ұлттық құрама сапына көптеген жас ойыншылар шақыртылған. Осы 2021 жылдан осы екінші оқу жаттығу жиынды өткізіп бара жатырмыз. Тағы да жоспарлаған тағы келесі айда 14 күндік оқу жаттығу жиыны бар. Осы сбордан біткеннен кейін, Құдай қаласа, уже Черногорияға сапарға шығамыз. Осы құрама команданың мүшелерінен жаңарту бойынша жүйелі жұмыс жүргізіліп жатыр. Енді келесі жылда бізде Азия ойындары, оған енді кішкене жаңарту жасап жүрміз біз составтарын. Әзірге айтарымыз осы, алдағы шығарылымда қайта жүздескенше.